Есенсізбе көрермен жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз трайбализм деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 877-82. Ендеше мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныстыра өтейін. Журналист Мәди Алжанбай және тарих пәнінің мұғалімі Медет Наурызбаев студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы, мынадан бастайықшы, екеулеріңізге ортақ сұрақ. Трайбализм дегеніміз не? Неге айтыңыз? Енді, сәлеметсіздер ме? Трайбализм дегеніміз, бұл тайпалық, рулық, жаңағы түсінік деген сөз мағынаны береді латын тілінде. Енді осы трайбализм, бұл жаңағы алғашқы тайпалық рулық түсініктің қалыптасуы, рулардың жаңағы рудың жаңағы негізін қалайтын жаңағы алғашқы түсінік деген ойдамын мен трайбализм дегенді. Енді сол трайбализм бұл енді көнерген ескі түсінік, бірақ қазіргі осы қазіргі уақытта бұл трайбализм көптеген елдерде, әсіресе мына біздің елде үнемі белең беріп отырады. Жаңағы біздің өмірімізден қоғаммен біте қайнасып кетіп отыр трайбализм. Менмен өзінің негізгі түсінігім осындай. Рахмет, Медетіміз. Мәдияға, сіздің ойыңызша қалай? Трайбализм деген жалпы рушылдықтың асқынған түрі. Яғни әсіре рушылдық, әсіре бір тайпалық деп ұғынам. Сондай бір менде ғана болсын деген бір теріс пиғыл, менменшілдіктен шыққан бір ұғымдарды. Жалпы трайбализм деген ағылшындардан шыққан сөз. Трайбл ма, сондай бір сөз бар. Оларын Африканы бағындырып, баспаншашыл жасаған кезде, сол ұлттардың өз ішінде бір көзқарастардың терістігін, бір-бірін менсінбеуіне қатысты сондай нәрселерді жабайлық деп, надандық деп есептегенде, соны бізге сіңіріп отыр. Трайбализм деп. Ал енді қазақтың рушылдығы бар да, руды білуі бар, әсіре рушылдық бар да. Оның сонда жақсы жақтары? Оның жама, аса жақсылық жақсы жоқ. Мысалға менде ғана болсын. Ол енді көп айтылатын нәрсе бар. Жалпы Құранның өзінде айтады. Хұжырат сүресінің 13-ші аятында айтады. Біз сендерді бір-бірлерің білулерің үшін, танысуларың үшін, рухани, мәдени байланыстар орнатуларың үшін сендерді рулар мен ұлыстарға, тайпаларға бөлдік дейді. Одан кейін келесі 14-ші аятында айтады. Ал сендердің ең жақсыларың тақуаларың дейді. Тақуалық деген діндарлық емес. Ол бір-бірімізге деген қарым-қатынас, бір-бірімізге деген адалдық, әділдік, турашылдық нәрселерді ұстану. Осы жолды берік ұстанған адам ғана сол әділ бола алады да. Ал енді ол рушылдықтың өзінен әділдікті ұстану өте қиын. Мысалға мен өзім, мен рум ғана асқақ деп отырған адамда қаншалықты әділдік бар екенін тағы біле алмаймыз. Мәдияға айтыңызшы, жалпы рушылық пен рушылдықтың айырмашылығы неде? Рушылдық пен? Енді бүгінгі қоғамның бір кесірлі саясат деуге болатын кейбір қоғам, кейбір ұйымдарда мысалға өзінің аталасын, я болмаса өзінің ауылдасын, я болмаса бір жақындарын қызметке тарту, я болмаса сол бір астыртын жұмыстарды сол өздері сенетін адамдарға атқарту, өзінің бір ауылдасына, өзінің бір жерлесіне, өзінің бір руласына демеу беру, байқаудан өткізуге, конкурстан өткізуге бір поддержкалар беру деуге болады ғой. Қолдау деген нәрселердің барлығы ол жақсы емес. Адам шындығында өзінің қабілеті асып, қарым қабілетімен асып тұрса, кез келген адам жаңағыдай шектеулерден асып өту керек. Ал рулық, рушылдық емес, рулық ұғым қазақтың бойында бар ертеден келе жатқан. Мысалға жеті атасын білмеген жетесіз деп айтады. Жеті атасын білген ер жеті жұрттың қамын жер деп айтады. Яғни ол бұл жерде сен өзің жеті атаңды білу арқылы өзгелерді кемсітіп тұрған жоқ. Жеті жұрттың қамын жер деп айтып тұр. Жеті жұрттың қамын жер, нағашы жұрттың бір, өз жұрттың бір, қайын жұрттың бір, басқа да жұрттарың бір. Солардың бәрін қамын жер, солардың ертең үшін еңбектен деп тұр. Біз соны ұғына алмай жатырмыз қазір. Біз соны ұғындыратын тәрбие құралы ретінде ішіне сайып жатқанымыз жоқ. Біздің қазіргі жастарымызды тәрбиелеп жатқан теледидар, интернет, тағы да басқа нәрселер сол арқылы өздерінің ата тегін білудің орнына қазір мысалға қызыға алысып жатқандар бар. Тегін білмей. Одан мысалға ұрпақтың қаны бұзылып жатқандығына рас. Ол бүгінгінің ақиқаты. Рахмет, Мәдияға. Тақырыбымызды жалғастыратын боламыз. Дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейнесюжетке назар аударайық. Халқымызды шежіре айту ертеден келе жатқан үрдіс.
қазақ үшін өз руын танып, шежіресін білу өмірлік қажеттілік. Ру дегеніміз қазақтың бір-бірінен жүктелу үшін емес, керісінше, көшпелі қоғамның генеалогиялық құрылымы, әрі қауымдық жүйенің арқауы. Ежелден бейтаныс қазақтар алғаш кездескенде амандасқаннан кейінгі әңгіме ру сұрасудан басталған. Егер жақын тумаластар болса, бір-бірімен қыз алыспай, қан тазалығын сақтаған. Бұл қағиданы күні бүгінге дейін қолданады. Кезінде сол салқар кеуделі бабаларымыздың стратегиясы керемет болды. Өйткені ең бастысы ол кезде қан тазалығы, тектік, гендік тазалық болды. Бұл ұрылық жүйеде кезінде жетім мен жесір деген дүниелерге көп мән берді. Кезінде жетіміміз болмаған, бір-бір түрме салынбаған қазақ сахарасында дейміз, иә? Жесірлер болмаған, жетімдер қаңғырмаған дейміз. Мысалы, рас қой ол. Мысалы, Тобықтыда тоқым жамылып жүрген бір жетім жүр дегенде естіді ме? Оны ар көрді құнанбайлар. Сондықтан жетімін деп анасын қанатының астына алды. Сол арқылы өз руының абыройын, беделін қорғау мақсатында олар қызмет етті. Сол арқылы ұлтының ұнтақталмауына күш салды. Ұлы жүзді таяқ беріп малға қой, орта жүзді қалам беріп дауға қой, кіші жүзді найза беріп жауға қой деген бар. Қалай болғанда да жүзді біліп, руды танып, қанды сақтаған дұрыс. Қазақ ру тайпаны жүздік қауымдастықты анықтай отырып, осындай болмыс бітімімен бүкіл қазақ бір атаның ұрпағы, бір тамырдың бұтағы деген ұғыммен өсіп, өркендеген халық екендігі ежелден белгілі. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Енді жалпы жаңа сюжеттен де айтып жатыр, я? Жаңағы түбіміз, жаңағы ру-руға қалай бөлінсек те барлығын біліп отыруымыз керек дейді да, бірақ жаңағы аяғында біз қазақпыз деп жатыр да. Медет мырза, жалпы осы руға бөлінгеніміз дұрыс па? Енді жалпы қазақ негізі рудан тұрады. Бірақ әсіре рушылдық, мына трайбализм руға бөлінген, мына қазіргі жағдайда өте дұрыс емес. Рудан қазақ тұрғанмен де, рудан қазақ не үшін тұрады? Қазақ өзінің жаңағы жеті атадан қыз алыспау деген қазақтың ата-бабадан келе жатқан дәстүрі бар ғой. Ол қанды таза сақтау керек. Сосын кіммен шықтың, жаңа өзінің тегін ұмытпау, ол дұрыс. Бірақ әсіре рушылдық бұл қазақтың түбіне жететін, қазақтың негізгі жаңа қазіргі негізгі проблемаларының бірі болып тұр. Сонда руға бөліну қазіргі жағдайда, қазіргі реалда негіз дұрыс емес руға бөліну. Жалпы руға бөлу деген қазақты бөлу емес пе? Мәдияға. Қазақты бөлу емес деп есептеймін, себебі қазақ руға бөлінбейді, рудан құралады. Оны біз қалай жоққа шығарамыз? Мысалға, ең бастысы руға рушылдықтың жалпы қазақ болып қалудың басты бір себебі тілді сақтауға мүмкіндік береді. Мысалға біздің анау Атырау, анау Астрахань жақтан бастап, мына біздің Шыңжаңдағы қазақтар, я болмаса Ташкент, мына жақтағы Алтайдағы қазақтар, баян өлкедегі бір-бірімен емдеркін түсінеседі. Арасында диалектілік айырмашылық жоқ. Аздағаны бар шығар, өлі, қасқа, айтақ, әйбәт деген сияқты, ш деген сияқты әріптерді өзгертіп тұр. Бұл жалпы ортақ тіл бар бізде. Осында территорияда ортақ тіл сақталып отыр. Бұл ненің сыры, білесіздер ме? Бұның сыры қызды алыстан алғандығының сыры. Құда құдандалы болып алысқа барып қыз берісудің сыры. Қазақта айтады, қызбен қойдың жүрмейтін жер жоқ деп. Мысалға кез келген ауылға барыңыз алыстағы, іздестірсеңіз өзіңіздің әпкеңізді тауып аласыз. Яғни бұл сүйек жаңарту қазақтың тілін сақтаудың бір формасы деп есептеуге болады. Мен мысалға Мұхтар Сеңгірбай деген журналист бар, қазір Псалесат пен елісіп жүр ғой, соның бір айтқан әңгімесі есімде қапты. Ол Грузияда 2 жыл неде елшілікте жұмыс істеді, Қазақстан елшілігінде. Сол айтады, Грузия тау таусының ішіндегі ел ғой өзі, Кавказдағы. Сол бір сайдың ішіндегі отырған ел келесі сайдың ішіндегі ауылдың тілін түсінбейді дейді. Ойлаңыз? Бізде қанша мүмкіндік жатыр? Мысалға Шыңжаңдағы қазақтар мен Каспийдің жағасындағы қазақтар бір-бірін түсінбейді деп айта алмайсыз. Кейбір сөздері ғана болмайды. Не, аздаған ғана сөздері бар. Өле қасқа айтақ деп бір өздерінің. Жалпы қазіргі кезде руға қатысты пікірлер мен даулар өте көп, иә? Мұның себебі неде? Ол
дарақ бір мақтаншақтық деп есептеймін. Қазір біздің қоғамда бар ғой, әркім өзінің руын атын жазып алып, көшеде футболкасын жазып алып, кесесін деп жазып алып, болмаса мақтаншақтық. Бұл дарақ мақтаншақтық, түкке тұрмайды мақтаншақтық. Оның түкке де керегі жоқ. Киіміне тіпті, көлігінің көлігіне сыртына жазып алу. Анада қазір бір сұрама бірнеме шығыпты адамның, қазақтың руларының атын жазып қойған. Ол бізді кемсіту. Әркім өзінің сұрасын өзі алып ішсін деген ұғымды. Бізді деген қазақты құрту үшін ішімдікті темекіні алып кеп тыққан. Біз содан әлі күнге шейін араланбай жүрміз. Қазір енді көшедегі жігіттерге сол сыра сатып алғанда өзінің руын сатып алып ішіп жүр. Өзінің тегін, өзінің сүйегін сатып жүргендер де ол. Ол жақсы емес. Түп жапсылыққа апармайды ондай нәрселер. Медет мырза, жалпы сіздің ойыңызша қалай? Енді бұл енді рушылдықтың жалпы біз оны әсіре рушылдық деп, трайбализм деп алып отырмыз ғой. Рушылдықтың проблемасы бұл өте тереңде жатыр. Қазаққа бұл проблеманың келуі Ресейдің отарлап алуымен жүзеге асты. Бұған дейін орыс бізді отарлағанға дейін қазақ хандығы тұсында мына рушылдықтың проблемасы, әсіре рушылдық болмаған. Ал Ресей отарлаған мына 400 жылдай уақыттың ішінде қазақты қалай жоюдың нешеме амалдарын ойлады ғой. Сол амалдардың бірі осы трайбализм, жаңағы әсіре рушылдық, әсіре жаңағы өз руын сұрасып, руға бөліп, сол арқылы жік-жік боп бөлініп, жаңағы разделяю властвуй деген орыстың саясаты осы рушылдықта жатыр деп ойлаймын. Оны түсінбейтін қазақтар руға бөлініп, оның мысалы көптеген зияндарын көріп жатырмыз. Мысалы мен өзім басымда осы трайбализмнің жаңағы проблемасымен мысалы өте көп кезіктім. Әлі де кезігіп жатырмын десем болады. Бұның проблемасы өте тереңдік. Мысалы мен негізін көп терең айтпай отырмын, бірақ осы мына трайбализмнің проблемасын шыным айтқан кезде осы туғаннан көріп келе жатқанның бірі менмін. Ол бұл жерде жаңағы мына рушылдық үлкен халыққа зардап алып келеді. Жаңағы өзінің руын тарту арқылы ол мысалы жаңағы мысалы жұмыста да бәсеке болмайды. Ол өз руластарын тарту арқылы ол өз руластарын көтереді. Ол көтеру арқылы басқа рудың адамы ол жаңағы бәсеке ол жаңағы жұмыста да болса, неде болса мысалы соған сол жұмысқа келетін адамның орнына өз руын көтеріп жұмысты алдыға жылжымайды. Осындай проблемалар үнемі кезігіп отырады. Жалпы енді қараңыздаршы, ру деген біздің жаңа сонау ата бабаларымыздан келе жатыр, иә. Жаңағы бұның рудың бір жаңағыдай жамандығы болса, иә. Жалпы неге бұрынғы ата бабаларымыз қауіпті болса, бұрынғы ата бабаларымыз неге бөлінген? Руға бөлінген, не үшін бөлінген? Жоқ, енді былай қараңызшы, жалпы адамзатта бәсекелестік деген нәрсе бар да, адамзат жаратылысынан бар. Кім мысалға әлсіз болса, ол қала береді. Ол рушылықтың да мысалға жаңағы сіз айтқандай өзіне бар шығар, енді мысалға өзінің жақынына тарту бар ғой, қоғам болғаннан кейін ондай тұрады. Өзінің жақынына тарту, өзінің руласына беру сияқты нәрселер бар ғой. Бірақ дегенмен адамды бір неге жетелейтін сияқты да, күреске. Осының өзі ше. Мен бәсекелестікке. Мысалға адамды жандандырады да. Мысалға намыс болса адам тоқтап қалмау керек ондай жерде. Өмірдің өзінде ше. Дәл осы нәрсе бұл жалпы ол ру деген қазақта бар, өшсең руыңмен деген сөз бар ертеректегі. Олар мысалға бізде ақсақалдар институты деген бар еді, қазір жоқ. Мысалға ақсақалдар институты кез келген қоғамда болып жатқан, ауылда өтіп жатқан бір шараның өзіне дұрыс баға беріп, дұрыс жүруін қадағалап отыратын. Қазір ондай жоқ. Мысалға ертеректе бір ауылдың қызын алып қашып кетсе, сол үшін айыппұл тартатын. Оны бүткіл ауылдың адамдары көтеріп алатын. Әрқайсысы жылу жинап, малдай құнын төлейтін. Мысалы кісі өлтірілсе де сондай болатын. Ердің құны анау жеті жарғы бар ғой, кімнің? Тәуке хан. Тәуке ханның жеті жарғысында барлық нәрселер жазылған осы. Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы дейтін нәрселердің барлығы осы ұлтты ұстап тұрудың бір заңдылығы еді. Руды ұстап тұрудың заңдылығы еді. Кейін біз енді кеңестік идеология келді де көп нәрсемізді бұзды ғой. Мысалға бізді анау тың игеру кезінде, бізді ұлтсыздандырудың жолында көп нәрселер жасалды. Мысалға өткенде ғана бір әңгіме оқып болды, осы қазір карантин кезінде біз көрдік, үйінде аспирин дәріні басып алып, өзіме ғана болсын деп сатпай, өзі сақтап отырғандар бар да. Аптекада жоқ, іздеп жүр елдің бәрі. Сөз ол қаяқтан келді дегенде бір жігіт айтты, таба алмай қойдым дейді осының жауабын. Сосын Алматыда біз соның жауабын таптым дейді, біз бір зданияда отырушы едік дейді. Зданиямыздың алдында екі машина қоятын бір стоянка бар еді дейді.
бір-бірімізден кім бірінші келеді сол жерге қойып, кім бірінші шығады сол кезде өздері келісіп тұратынбыз, бір 10 шақты офис бар, бір-бірімізбен отырамыз дейді. Сон арада біраз уақыт өткеннен кейін бірінші этажға сыра сататын бір магазин ашылды дейді. Кәдімгі сыра сататын. Орыстар еді дейді. Сон келді де бір күннен кейін көп өтпей жаңа жерге шлагбаум қойып тастап дейді. Біздің машина қойып жүргеннен бізге. Содан кейін бәріміз түсінбедік дейді. Мына қойып тастайсың бұл жерге. Сен аренда төлеп жасың болсаң десе жоқ дейді. Мен ана машинем товар алып келетін машинем кіре алмай қалады деген сол үшін дейді. Машина қай уақыт қанша уақытта келеді? Бірақ уақыт келеді ғой. Иә, бірақ уақыт келеді. Енді мынаға сен арендасын төлеп тұрасың ба? Деп алдырып тастадық дейді. Яғни жаңағы орыстың басқыншылық идеясы әлі бар. Мына жер менікі болу керек, мен бірінші жерде тұрмын деген нәрсе бар. Сол нәрсе бізге сіңіп қалған мына жағымызға. Яғни теріс ұғымдар біздің кеңестік идеология кезінде сіңірілді. Біз содан арыла алмай жатырмыз. Кезінде біздің қазақтың даласында есігіне құлып салмайтын түрме жоқ еді ғой. Балабақша, ана балалар үйі деген, қарттар үйі деген жоқ еді. Рас, біз Совет одағының несімен өттік, біздің тарихымыз оны жоққа шығара алмаймыз. Бірақ советтік идеология бізге бір теріс ұғымдар сіңіріп жіберді. Мысалға өзінің ішінде, өз руында кім жетім, жесір, жетіспеушілік бар отбасы болса, барлығы көмектесетін, поддержка беретін. Мәдия аға, дұрыс айтып отырсыз ғой, бірақ жалпы қараңызшы, барлығын кеңестік идеологияға итеріп қоямыз, иә? Бірақ содан бері қаншама уақыт өтті. Одан бері бізге 30 жыл уақыт өтті ғой, енді былай қарасаң, оңай уақыт емес. Ал жалпы енді осыдан бері өзгеруге қайтып өзгереміз. Кеңестік кезең құлай салтта біздің есігімізде телевизорлардан сериалдар басып кірді ғой. Мексикалықтан бастап, Бразилиядан 30 жылдың ішінде санамыздың өзгеруіне талай уақыт болды ғой. Тағы да тәрбиеледі. Кім тәрбиеледі? Теледидар тәрбиеледі. Сериалмен өскен ұрпақ бар мысалға. Ана рабыня Изаура деген басталды. Кешегі түріктердің мынау бүгінгі Индияның айғайлап жатып Индияның ана бір кім еді? Калянди деген, Калянди ма? Калянди дегенді шын көрді де. Яғни солардың көру арқылы санаға сіңіп кетті де. Адам көрген нәрсесі жатталық болады дейсіз. Оқығаннан көрші. Жалпы енді жаңа айтып жаттық қой, қызды жаңағы ру жеті атадан қыз алыспай, қыз беріспей жатамыз деп жатамыз, иә? Онда осыны кеңінен тарқатайықшы, ашып айтайықшы. Негізі осы біздің халық, қазақ халқы қанын ең таза ұстаған халықтардың бірі. Осы біздің халық сияқты әлемде екінші халық қана бұл, бұл жаңа еврей халқы. Бұл еврей халқы мен қазақ халқы да осы жеті атадан қыз алып қыз беріспейтін. Бұл кезінде болған солай. Соның арқасында біздің мына қазақ халқының арасында көптеген осы зиянды аурулар өте аз болды. Мысалы біздің халықтың арасында талантты адамдар, мысалы өзіміз былай қарап қарасақ, біз қазақты біздің санамызға сіңіріп тастаған қазақтың қолынан ештеңке келмейді деп. Бірақ айналып келсек, қазақта мынандай мақал бар: әу демейтін қазақ жоқ. Мысалы Шоқан Уәлихановтың өзі айтқан екен, даладағы қазақтың екінің бірі әнші, ал мына неде отырықшы өзбектерде ондай әншілер аз деп. Сонда біздің қазақта әншілік өнер жаңағы екінің бірі қазақ әнші. Сосын қазір өзіміз қарап қарасақ, біздің қолымыздан боқ келмейді деп бізге сондай сіңірген. Бірақ өзіміз қарасақ, үлкен үнемі таланттар, математиктер біздің халқымыздың арасында жетіп артылады. Қазірдің өзінде мысалы әнкі өнерінде әлемді аузына қаратып отырған Димаш Құдайбергеннің өзі бір төбе. Мысалы осының барлығы қанның тазалығын білдіртеді. Ал енді жеті атадан қыз алыспаудың осының соның соңғы жұрнақтарының бірі десек те болады. Осы дүниені сақтап қалуымыз керек. Бірақ осыны сақтай отырып біз мына кеңестік, оның алдында ресейлік идеология бізді мына әсіре рушылдыққа, трайбализмге алып келген болатын. Сол трайбализмді біз мына әсіре рушылдық демес, біз қазақ рудан құралады деп. Ру тек қана біздің жаңағы қанымыздың тазалығына байланысты. Қазір оның бәрі көбінесе сақталып жатқан жоқ, өйткені мына ауылдарда қазір мына ағамыз айтқандай ақсақалдар алқасы, жаңағы ауылдың үлкен бір ақсақалы, ондай ақсақалдар институты бәрі жойылып кетті деуге болады. Өте аз. Өйткені былай қарасақ, елдің бәрі қалаға көшіп кетті. Қаладағы мына шалдарға қарасақ, олар жаңағы өзінің аузында дуалы сөзі жоқ. Қазір мына дуалы сөз айтатын ақсақалдар да өте аз болып қалды. Кезінде коммунистер олар. Иә, коммунистер. Мына негізі мына бізде осы жаңа айтып отырсыз сіз. Жаңа неге біз 30 жыл болды осы тәуелсіздік алдық? Неге бізде сол 30 жылдан бері осындай жағдай қайталанып келеді деп. Енді кеңес үкіметі қазір жоқ қой. Кеңес үкіметі жоқ, бірақ бір минус бар. Біз тәуелсіздік алғаннан бері біз деколонизация деген үрдіс жүру керек.
деколонизация дегеніміз ол отарсыздандыру процесі үшін. Оны кім жүргізеді? Оны өкімет, саясат, өкіметтің саясаты жүргізу керек. Біз жана қазір неге қазақ тілі үстемдік алмайды, анау жоқ, мынау жоқ. Бізде кәдімгі сондай саясат жүрген жоқ. Біз жаңағы сол кеңес өкіметінің саясатын ары қарай жалғастырып, сол саясаттарға жалғастырып, сол кездегі еккен жемісін, мысалы кеңес өкіметі, мана Ресей империясы еккен жемісін олар енді көріп жатыр. Олар жаңағы кезіндегі мысалы генерал-губернаторлар салған жаңағы вирустың енді жемісін көріп жатыр. Олар қазір мысалы сол марқұм жаңағы сол колонизаторлар қазір қуанып жатыр десе болады. Соның жемісін. Ал деколонизация өтпей жаңағы біз барлық елдерде ондай үрдістер өткен. Мысалы мынадай халық, біз білеміз әлемді аузына қарататын еврей деген халық бар. Сол еврей халқы жаңағы жүздеген жылдар бойы мына Мысырда құл болған ғой. Сол еврей халқын ана Синай түбегінен Қызыл теңізден алып өткен кезде, ол жаңағы бұлардың пайғамбарлары алып өткен кезде, мына құлдық санаға сініп кеткеннен кейін, олды жаңағы құлдық сананы тазарту үшін олар жаңағы 30 жыл бойы көшіп жүрген ғой. 40 жыл көшіп жүрген жаңағы шөл далада. Сонда сұраған ғой, сен неге тұрақтамай көше бересіз? Мына құлдықты ұмыттыру керек деп. Бізде ондай процесс жүрген жоқ қой. Бізде тек қана сол жаңағы орыстар бізді зерттеп, Ресей империясы мына әсіре рушылдықты, трайбализмді бізге егіп кетті. Ал оның жаңағы мысалы мына біз айтып жатырмыз, бізде енді мен өзім мына неде кейде Facebook-та не жазамын, өзім кішкене өзім пост жазамын. Сол кезде бізді қазақтың түбіне жеткен мына интернационализм деймін, 70-ші жылдары сол кезде интернационализм, одан кейін космополитизм, ой керемет дәріптелді. Жаңа космополитизм. Әлі де сол интернационализм, әлі де космополитизм. Осы дүние біздің қазақтың түбіне жетті. Негізі интернационализм, космополитизм деген саясат тек қана бізде ғана бар. Басқа елде жоқ. Рахмет, Медет Мырза. Мадияға айтыңызшы, жалпы бара-бара біздің қазақ жаңағыдай жеті атасын ұмытып кетпей ме? Мүмкін ол да. Себебі деген қазіргіндей темппен, қазіргіндей қозғалыспен өзімізді өзіміз сақтамасақ, ол басымызға келеді. Мен осы жақында ғана енді мен өзім мына журналистпен өзім осы тақырыпты көп зерттеймін. Мысалы мына Қазақстан халқы ассамблеясы облыстық солармен жұмыс істесем, өткенде осы бір орысқа тиген жаңағы осы аралас неке туралы бір материал дайындап болдық. Содан орысқа тиген бір қазақтың апайдың телефонын алдық, енді атын ұмытып қалдым. Сол кісі мен қазақша сұрасам, орысша сөйлейді. Бірақ қазақша біледі дейсіз ғой. Қазақша біле ме, білмей ме, білмей, бірақ орысша сөйлеп тұр да ана кісі. Содан кейін маған қазақша білетін адам тауып беріңізшідер деген ассамблеяда. Бұл кісі біледі деп берді. Бірақ ана кісінің орысша сөйлегеннен жауап бергісі келмегендіктен көрдім де жаза алмадым. Ешнәрсе жүрмеді. Яғни қарасаңыз, біздің әрбір қызымызда, біздің әрбір бауырымызда, біздің әрбір баламызда өзінің ұлтына деген бір сүйіспеншілік, өзінің ұлтына деген бір мақтан болу керек, өзінің ұлтын бір құрмет тұту керек. Осы нәрсе жоқ болмай, біз ұлт болып қала алмаймыз. Яғни кезіндегі кеңестік идеология қырмақ болғанның астарында, жоңғар шапқыншылығының астарында бізді ұлт ретінде жойып жіберудің бір үлкен жобалар жүргенді, бағдарламалар жүрген. Бірақ Алла тағала сақтап, біз енді аман қалдық та. Шерхан Мұртазаның айтқан бір сөзі берді, қазақ деген дарға асылып тұрып, арқан үзіліп кеткен халық деп. 90 жылдар айтқан, бір есінде сұхбатында айтқан сөзі бар еді. Рас нәрсе, қазақ тәуелсіздік ең соңынан алды да кеңестік одағынан тарылып кеткеннен кейін. Біз өзімізді тәуелсіздік ең соңынан жарияладық. Алла тағала бізге берді, алыңдар деп берді да. Енді сол тәуелсіздік сақтап қалу жолында, өзіміздің ұлттық болмысымызды сақтап қалу жолында көп шаралар жүру керек. Жаңа деколонизация деген рас нәрсе. Бізде жүргенде оның орнына сериалдар жүрді. Біздің санамызды өзгертті. Ақшаға құмар ұрпақ өсті қазір. Ақша басты құндылық деп ойлайтындар шықты қазір. Олай емес екенін сезіне алмай жүрміз қазір. Рахмет, Мәдияға. Ардақты ағайын, бізде дәл қазір жарнама, біздің арнадан ауыспаңыздар. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөп пен минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады.
иммундық жүйемен зат айналымын реттейді. Көңіл күймен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттың қауіпін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз трайбализм деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 деген естеріңізге саламын. Жалпы енді айтыңыздаршы, рушылдық деген ұғым жеке мүддені көздейтін құралға айналып бара жатқан жоқ па? Негізі рушылдық бұл жеке мүддені көздейтін құралға айналып кеткені. Кетті, айналып кетті. Енді онымен күресу біздің әрбір қазақ азаматының міндеті. Қазақ негізі рудан құралады. Неден бастауымыз керек? Бізде мына рулар біздің қазақ халқында руды ұмыту емес. Мысалы, мен рушылдық болғанда әр адам өзінің руын, өзінің аты жөнін сияқты руын білу керек. Бірақ қазақтың мүддесі одан жоғары тұру керек. А бізде мына қазақ халқында мынандай бір өте үлкен қазақты жамандап жатса, біз намысымыз келмейді қазақты басқалар жамандап жатса. Ал егер де руды жамандаса, біз ана сол руды жамандаған жағасынан аламыз. Бұл өте үлкен қате. Руды қазақтар өзін ұмытпау үшін, жаңағы жеті атадан қыз алыспау үшін, жаңағы сол руды жаңағы ағамыз айтқандай рулардың арасында бәсеке болу үшін басқа рулармен. Бірақ қазақтың мүддесі келген кезде барлығын тастап, қазақ бірігу керек. Ал қазір көп жағдайда рушылдық бізге жаңағы үлкен кесірін тигізіп жатыр. Жаңағы бұл жаңағы жұмыста болсын, бұл жершілдік, бұл рушылдық, бұл осы рушылдықтың арқасында ол толып жатқан проблемалар қалып келіп жатыр. Ол проблемаларды мысалы әрбір ру, мысалы жас жұмыс жасауға келген басқа рудың азаматы, мысалы егер де бір ру сол рудың жеріне келсе, ол қаншама жұмыс жасаса да, оған сол жаңағы жұмыстың табалдырығымен өсу аса оңай емес. Өйткені ол сол жердің руы болмаса, ол өспейді, ол қарапайым қызметкер болып жүре береді. А бұл дегеніміз жаңағы жас азаматтың амбициясына деген үлкен соққы. Ол жаңағы ол рушылдықтың ол Қазақстанның көп жерінде сондай бар. Мысалы, мен өзімнің келген жерімде де сондай көп дүниені көріп келіп отырмын. Жаңағы рушылдықтың арқасында өсем деген адам өспейді. Ол жерде жаңағы негізгі тетіктерде сол рудың адамдары өз адамдарын қойып отыр. Енді үлкен қателіктер. Дұрыс айтасыз ғой, Медет мырза. Жалпы айтыңыздаршы. Мен жаңа толықтырып кетейінші кішкене. Жақсы, жақсы. Жалпы рушылдық деген нәрсе ол біздің қазіргі замандағы бір ауру, сыбайлас жемқорлық сияқты бір жұқпалы дерттер бар, дәл сол сияқты оның теріс жағы бар да. Бірақ қазақ осыны бір ұлттық мүддеге келген кезде бірлесіп кетеді. Біз мысалы көрдік Қордай оқиғасы кезінде, кешегі анау Маловодный кезіндегі оқиғасында, анау Ұйғыр ауданындағы қатысты, Қарадалаға қатысты нәрселерде қазақ бірлесіп кетеді. Мысалы анау Атыраудың, Шымкенттің жігіттері келді Қордайға. Осындай нәрселер бар да, біздің қазір қоғамда бұл рух сұрастырудың өзінің бір пайдасы бар. Мысалға мен танымайтын бір адамнан келіп, қайсы елсің десем, ол өзінің руын айтады. Оның ішінде сұрастырып келіп, анықтап алуға болады. А бізде қазір қазақ болып жүрген қанша ұлттар бар? Кәрістер бар, қытайлар бар, ұйғырлар бар. Өзін қазақ қылып жаздырып алған. Оны тегін сұрасаң, ар жағын білмейді, белгілі болып шыға келеді. Енді жақсы, оны қояйықшы. Енді жалпы қазіргі жастарымыз жеті атасын біле ме? Мысалы, қазір көшеге шығып қарасақ, 10 жаңағы 10 жастың жаңағы жетеуі білмеуі мүмкін жеті атасын. Білмейді. Білмейді, себебі оны айтып жатқан ешкім жоқ. Әкесінің өзі білмейді. Үстіп кете берсек. Кете береді. Менің мысалы бір ағам баяғыда біздің енді өзіміздің өз руымыздың ішіндегі бір шежіре жиналды да, сонда бір ағамыз айтып қалды маған, осы шежіреге не керегі бар деді да.
Обсуждать будет, через день игры вор, каждый заман баска ходит будет. Инде, мысал харангзаш, жирма, вот жилдан кин, мульдем жета там за бельмигал, жалпа руди кинд бельмигал, мемкунимис. Мемкунимис, он казахтан ханда габар неси сахтала берет, он выездинг ата тикин, белик сигелит, адамч, зага выездинг шк сана синда бер тунимен, белким бер киналан гездир нуля мемкунда, минус тикин гам, кайжа хабар турилим, зага жаханда на бизинг бер водитель минус, тисин бугуна бер командир кит прозабчалда брами волда. Сонда осы талдырғанда бір тойға қатысыпты. Ол тойды бір жетім баланы бағы болған екен бір кісі. Тойын жасап берген. Ал оны жетім бала өзінің бауырын тауыпты. Енді әкелер кім екен іздеп жүр. Яғни адамдың бір нәрселері барды. Генетикалық бір қаны тартпаған қарысын сондай қазақта бар. Қан деген ұғым өте қызық. Мысалға ертеректе бір адам жоғалып кетсе, сүйегін анықтау үшін сол қан тамызатын сүйекке. Егер ол сол қанның иесі болса, сүйекке сіңіп кетеді қан. Егер ондай болмаса, онда хан сыртымен ағып кетеді, сүйекке сіңбейді. Яғни осындай бір ханның бір керемет қасиеттері бар, оны біз толық танып білгеніміз жоқ. Яғни хан дегеніңіз ру, ру дегеніңіз ұлт, ұлт дегеніңіз әлем қалып барады. Олай болса, дәл қазір бейне сюжет көріп алайық, одан кейін сөзімізді жалғастырамыз. Қазақ қазақ болғалы туған туыс бауырын алыстағы ағайыннан жанымдағы көршім артық деп кезгілген адамды жанына тартып жақын санаған. Әрине туыс болып сыйласып жақын болып жарасып жүргенге не жетсін. Бірақ қазіргідей ру-руға бөлініп тартысқан рушылдықты әрмен қарай қалдыра берсек, ол қазақ елінің тұтастығына қауіп төндіретін ұлтты ішінен ыдыратушы кеселге айналуға бет бұра бастады. Күннен күнге өршіп бара жатқан рушылдық ұлтымыздың бірлігі мен тұтастығына ғана емес, оның болашағына қарсы жұмыс жасауға көшкендей. Көптеген психологтар мен әлеуметтанушылар бұл құбылысты орта ғасырдағы адамдарға тән екендігін айта келіп, жаңа заман адамдарының толеранттыққа бейімделуіне бөгет болады деген қорытындыға келген. Трайбализм қазақ тарихында болған, бірақ біз ол сатыдан өттік емес пе? Бірлігі жоқ ел тозады, бірлігі күшті ел озады демейме бабалар ұлағаты. Бұрынғы рулық жүйе қазақ халқының қалқаны еді, ендігісі жүрегіне қадалар қанжары болғалы тұрған сыңайлы. Ардақты ғайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласыңыздар, бүгінгі біздің тақырымыз трайбализм деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Жалпы айтыңыздаршы, жаңа айтып жатырмыз ғой, я трайбализм деп, я руға бөліну деген. Жалпы бұны қоғамдық дерт деп айтуға болады ма? Қоғамдық деп, деп айтуға болады ғой, әрине, егер ол асқынған түрде болсашы. Бірақ енді біздің қызық қоғам бар да, қоғамда бір нәрселер бар. Мысалы, Шығыстану факультеттері бар, жоғары оқу орындарында. Анағы батыстану факультеттері жоқ. Біз әлім көшен кеңесі идеологиямен Шығыстану деп оқып жатырмыз. Біз өзіміз Шығыста отырмыз да. Біз өзіміз қалай танимыз. Біз басқа ұлттар тану үшін басқа да факультеттер ашылуымыз керек қой. Жалпы осы қоғамдық идеологияда, қоғамдық мемлекеттік идеологияда осындай бір нақты-нақты жүйелі жұмыстар іске асырылмай, біздің осы қоғамдағы бір балақтан асылмаған, рулық санадан асылмаған әңгімелер жүре береді. Біз соны халықтың санасын көтеру үшін сондай үлкен нәрселер жасау керек та. Ұлттық деңгейде ұлғанатындай. Жаңа сюжетте де айтып жатыр, иә, біз трайбализмнен өтіп кеткенбіз деп жатыр. Өтіп кеткенбіз дейді, бірақ ол өте алмаймыз. Мысалға Абайдың кезіндегі Абайды сабаған өзінің ауылдастары ғой. Абай неге түскен кезде өзінің әлгіне бір сөзі бар ғой. Қайран сөзім қор болды тобықтың езіне дейді. Өзінің ауылдастарына сөзін өткізе алмаған адам да. Енді Абай қазіргі біз хакім дана деп жүрген Абайдың өзіне сондай да. Ер жігітті мысалға өзінің руластары қазақта сөз бар, ағайынға қадірім жоқ, бетімді көреді, әйеліме қадірім жоқ, етімді көреді дейді. Сен қаншалықты ағайынның ортасында жақын жүресің, соншалықты қадірің кете бастайтын сияқты. Мадияға, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, Рошан апа. Аха, жадырап отам бүгін мынау трайбализм дегенді біз түсіне қоймайды екенбіз енді. Қазіргі біздің уақытта замандағыдай емес, қазір неше түрлі сөздер, сөз мән мағынасын түсінбейтін сөздер көбейіп кетті ғой. Соған енді мына кісілердің, қонақтардың айтып отырған сөзіне қарағанда, ру жайында ғой деймін, мен кеште қосылып қалдым. Ру жайында біздің уақытта мысалы
руға бөліну, жүзге бөліну, ондай деген болмапты. Бәріміз бір атаның, бір ананың баласындай, бір-бірімізді сыйлап, сондай береке-бірлікті өскен адамбыз. Ал енді қазіргі кезде ол рас. Мына руға бөліну, жүзге бөліну қазір сұмдық болып жатыр ғой енді. Сондықтан да мен енді айтайын деген біреулер мысалы жалайыр дейді жалайыр, найман десе найман жек көреді, найман жалайыр сөз жалайыр ма дейді, бір арғым ба дейді, немесе басқа дейді. Сонеге мына мәдиге қояйын деген сұрағым. Жақсы. Мысалы мынау руңғым деген оқта найман десе мысқылдап адамдар күледі ма, мазақтай ма, соның мағынасын қандай мағынада түсінуге болады? Не себепті күледі деп отырсыз ғой Рошан апай, иә? Не себепті күледі деп отырсыз ғой сонда? Иә, өзім найманның қызымын ғой, соның кейін сұрақ мағынасын білейінші деп, неге өйтіп мысқылдап күледі деген сияқты. Рошан апа, өзіңіз жеті атаңызды білесіз бе? Білем ғой. Жалпы жаңаға айтып кеткен сұрағыңызға сұрайыншы сізден, жалпы найман дегенде сізге кімдер күледі? Жоқ, мысалы енді бір орталарда, бір адамдарда, мысалы анау кейде анау қалауымды көріп отырған оқта найман десе бәрі күледі, мысалы деймін былай қарағанда. Сонан кейін басқа жақта да найман десе кішкене бір тыжырыңқылап қарап ұнатпайды. Мен енді былай бала емеспіз ғой, бәрін сеземіз. Енді руға бөліну, жүзге бөліну бар ондай. Рахмет Раушан апа хабарласқаныңызға. Жалпы айтыңыздаршы, найман десе шынымен ақ, иә? Не себепті, кім күледі сонда? Енді ол санасы төмен адамдар күлетін шығар. Себебі жаңағы айтып отырған қалаулым дегеннің де деңгейі белгілі. Ол жерде жалпы ұлттық, жалпы мемлекеттік, жалпы қазақтық бір құндылықтарға қатысты нәрселер айтылмайды. Тізеден төмен бір нәрселер айтылады, ұят нәрселер. Сондықтан ондай жерде күлу әбден мүмкін. Әдем адамның өзінің ортасына байланысты. Мысалға мен найман достарым бар. Олардың барлығы мысалға іскер, талантты, өзінің жұмысын жақсы білетін азаматтар. Оларға қалай күлесіз? Қайта үйренбейміз бе соларды? Мәдияға, сөзіңіз ол жерде мысалға албан десе де күлетіндер бар. Сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыздар ма, жадыра қызым? Саламатсыз ба, кеш жарық. Көң жазықтың жадыра, ана екі ағаңа мықты бір сұрақ қояйын. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мына ғұлама хакім абайымыз 75 жылдық қой, сол кісі айтқан қазақтың шыққан жері ясасынай татар деген халық деді. Соған келісесіз бе? Және де жүзге бөлініп жүзігісін руғанын тағы деген. Қайталап жіберіңізші сұрағыңызды көрермен. Абайдың қара кітаптары бар ғой, қара сөздерінде. Иә, сонда жазылған мына қазақтың шыққан аса шыққан тегі ясасынай татар деген. Келісесіз бе соған? Минусинский кезінде красный войнада деген жазылған. Ясасынай татар дейді? Рахмет көрермен. Ясасынай татар деді ме? Түсінбей қалдым. Қазақ татардан шыққан деген сөз. Жоқ, ол ондай емес қой. Ол кісінің ана қазақтың Абайдың басқа бір еңбектерінде бар. Қазақтың тарихы туралы деген қысқана несінде айтылады. Онда деген адам атадан таратады. Сам Нұх пайғамбардан тарайтын балаларына таратылады. Енді оның қазір нақты есімде жоқ, бірақ енді ол татарға кіргізбейді. Татарға кіргізбейді ана кісінің айтуынша. Абайда ондай жоқ. Сіздіңше қалай? Енді бұл жерде мына татар деп отырғаны, татар деген осы түрік тектес халықтар, татар деген түрік. Жаңағы біздің қазақтың арғы тегі татар дегеніміз, біз ол татар деп деген сөз ол түрік тектес халық. Негізгі сөздің негізі шын туайтында шындыққа келеді. Біз түрік тектес халықпыз. Енді татар деп бөлек халықты айтпай, енді соған келеді. Жоқ, ол жағын қойып көрсеңіз мысалға түркі тектес халық екеніміз белгілі ғой. Бірақ енді ол татар мысалға бұлғар татар түркі тектес бәріміз бірміз. Бірақ енді ол татарға кіргізбейді ғой абайда жоқ ондай нәрсе. Мысалға кімнің ұлттардың несі бар? Қазіргі кодекс куманикус деген бар, Швецияның, Швеция болса керек, несінде тұр? Қыпшақ тілдерінің сөздігі. Иә, құма тілдерінің сөздігі деп айтылады. Оны енді кезінде тарихшылар қазір айтып жатыр, бейбарыс жасап берген деп айтады, бейбарыс жасатқан дейді. Содан аударған еуропалықтар аударған дейді. Сондағы көп нәрселер бар да, яғни ондағы тілдік ортақ болған. Біздің қазіргі шағатай тілі деді, онда да аздаған өзгерістер болды. Мысалға кімнің Мұхтар Мағауиннің аласапыранының соңында Ноғайлы өзенінің ары жағында, бері жағында қазақтар бір-бірін кәдімгі қазақ тілінде боқтап жатады.
жалпы қазақтарда қазақтар ғана руға бөліне ме? Жоқ әлде? Бәрінде бар, түркітектес халықтарының бәрінде бар. Мысалы, қырғыздарыңыз сарбағаш, бұғо деп бөлінеді, мен білетін. Оның ішінде тағы да бар шығар енді көп. Ал енді мысалы ұйғырларда ондай емес. Ұйғырларда жерлікке байланысты. Мысалы қашқарлық дейді, тұрфандық дейді, қытайлық дейді, жергілікті деп бөлінеді. Олар дұрыс жоқ. Ал енді өзбектердің ішінде бар. Өзбектерде бөлінетін, иә. Олар енді өзбектер өзіміздің туысымыз ғой, оларда қазақтан шыққан бір ру. Бізге хабарласқан тағы көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Менің сіз сұрақ қояйын деп едім бүгінгі тақырып бойынша. Жақсы, тыңдап отырмыз. Жалпы осы мәселеге келген кезде біз үкіметті кінәлаймыз көбінесе. Содан кейін біз ресейдің бодамында болдық, олар біздің тілімізді жалпы жоюға күш салды деп жатамыз ғой. Бұның бәрі негізі шынтуайтына келген кезде адамның келетін нәрсе де. Сондықтан бұған алдымен өзіміз кінәлі емеспіз бе деген сұрақ туындап тұрды сізге. Сізге хабарласып тұрған есімім Еркежан болады, Алматы облысынан. Рахмет хабарласқаныңызға. Көрермен дұрыс негізі. Алдымен бұл жерде біз енді үкіметті кінәлаймыз, мысалы Ресей империясын кінәлаймыз дейді. Өзіміз кінәліміз болғанда әр кім өзінің айналасында өзгертуге, бір кішкентай дүниені өзгертуге талпыну керек. Мысалы жаңағы өзін бір жерде жұмыс жасасын. Соған біз үлес қосып жүрміз бе? Үлес қосып. Енді мысалы мен өзім керемет бастық болсам да балаларға сабақ беремін, сол сабақ берген кезде жаңағы менен де сұрайды балалар. Ағайсыз, қай елсіз деп. Сол кезде мен айттым қазақпын деймін. Сон бір екі рет сұрап қойды қазақпын деп. Сосын кейін олар басында жүрді, ойбай қазақ деген ел ру бар екен ғой деп. Одан кейін уже жоғары класқа көшкен кезде олар түсіне бастады. Сонда менің өзім мына оқушылардың арасында руға бөліп, ананы көтеріп, мынаны түсіріп, жаңағыдай айтқан кезде жаңа найман дегенде күлу деген ондай ешқандай жаңағы ондай сөзді жүргізбеймін. Негізі бұл жаңағы біздің мына трайбализм тақырыбында әрқайсымыз өзіміздің кішкене үлесімізді осылай қоссақ, әсіресе мына билікте отырған ағаларымыз кішігірім билікке отырып алғаннан кейін ол өз руластарын қолдамай, қолынан іс келетін адамды қолдап соны қопаштап жүрсе, тек қана жаңағы өз руластарын айналасына жиынап алып, немесе мысалы бізде мына ауылдың әкімдерінің өзіне қарайтын болсақ, әкім сайлағанда да сол ауылдағы руда отырған әкім өзінің руластарына жаңағы бір көмек беріп, жаңа басқаларды кішкене шет қағып, жаңа жер алып беріп дегендей осындай дүниелер болып жатады. Ол жаңағы мысалы кішігірім билікте отырса да ол жаңа барлығына тең қарап, қабілетіне қарай жаңағы міндетті түрде өзінің руларын көтеріп басқан шет қақпай емес, өзінің айналасында соның жаңа айналасында кішігірім күн болса, соған өзінің шуағын жақса, сондай барлығымыз осылай жұмыс жасасақ, онда әрине мынандай рушылдық, трайбализм, әсіре рушылдық жоқ болып кетер еді. Бірақ негізгі себеп мына осы біз айтамыз, өзінен баста кінәлі ма деп. Бірақ негізгі кінәлі дүниелерді, мысалы кезінде бізді Ресей осылай отарлады, осындай саясат жүргізді, оны айту керекпіз ғой, егер де біз оны айтпасақ. Рахмет, Медет мырза, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз. Ассалаумалейкумдер. Саламатсыз. Мына трайбализм деген сөзді түсіндіріп берсеңіз. Көрермен біздің хабардың ортасынан қосылған дей ғой деймі. Жалпы енді біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Мадияға қысқаша түсіндіре кетіңіз көрерменге, содан кейін қорытындыласақ. Енді трайбализм деген ол Еуропадан шыққан ұғым ғой. Жаңағы ағылшындар басқыншылық, өздері басқыншылық жасаған мемлекетке ағылшындар сол мемлекеттердің, сол елдердің ішіндегі бір бірінің көре алмаушылығын, бір бірінің ұлттық рулық бөліністерінің өзін жағымсыз образ ретінде солай сипаттаған. Енді оны бізге де теліп жатыр ғой. Жалпы ол қазақтың рушылдығы ол трайбализмге жатпайды. Осыныға жаңа ескеріміз керек. Жаңа рас, ана қыздың сұрағында жалпы біз өзіміз кінәліміз көп нәрсеге. Кеше ғана осы Фейсбукқа шықты, мына кеген Райымбек ауданының бір таудың басындағы Қызыл Шатыр деген тау бар екен. Соны бір орыстың бір жиһанкезі саяхатшысы барып, мынау біздің анау Тибетте Кайлас тауына ұқсайды, мен сол жерге мына Кайлас тауының сияқты туризмнің бір орталығын жасаймын деп жатыр да. Кайлас, Малый Кайлас деп атап жатыр да. Оған жергілікті жігіттер тойтарыс берген сияқты болды. Яғни сол жерде ауылдың азаматтары, ауылдың әкімі осы нәрселерді жетік білсе, жүрген саяхатшыларға ондай нәрселерді жасатпайды. Мәдияға қорытындыласақ,
Яғни қысқаданысқа бір ауыз сөзбен. Яғни ру ол біздің ұлтымыздың біріктіретін тетік болу керек. Рахмет. Бүгін студиямызға келіп осындай мазмұнды әңгіме айтқандарыңызға алғыс білдіреміз. Ардақты ағайын, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.